Бақытты отбасы бағдарламасы бойынша құжат қабылдау басталды. Нұрақтөбе ықшам ауданынан алдымен көп балалы толық емес және мүгедек балалары бар отбасыларға баспана беріледі. Қазір күні 24 мыңнан астам отбасы кезекте тұр. Жыл аяғына дейін 3 мың ақтөбелік пәтер алады. Бағдарлама шарты бойынша өтініш беруші жұмыс істеуі тиіс. Соңғы 6 айдың көрсеткіші есептелетін болады. Республикалық бюджеттен құрылыс жұмыстарына 10 миллиард теңге бөлінді. Осы бағдарлама қатысушыларға алғашқы жарнари ретінде первоначальный взнос үкімет тарапынан бөліну жоспарлануда. Және оның көлемі алғашқы жарнасы егер бағдарламаның талабына сәйкес 10% болса, осы жергілікті атқарушы орган өз тарапынан 9% төлеуге дайын. Осы бойынша қаржы қарастырылып қойды. Қалған 1% қатысушылар өз жинақтары арқылы салатын болады. Максимал табыс көзі бойынша өзгерістер бар. Яғни, былтыр біздер адам басынан шаққанда 42500 теңге есептейтін болсақ, бұл, яғни, ең төменгі айлық көрсеткіші есебінде, яғни, 62366 теңгемен есептелетін болады. Яғни, былтыр өте алмаған, яғни, бұл бағытта өте алмаған клиенттер бұл қатысу мүмкіндіктері бар деген сөз. Сол, мәселен, көп балалы отбасы кем дегенде 6 отбасы мүшесінен тұрады, яғни олардың табысы айына 374.196 мың теңгеден аспау керек.